Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, Асыл арна телеарнасында жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы Қазақтың әйгілі ұлы, Мәскеу олимпиадасының чемпионы Жақсылық Үшкемпіров. Жақсылық аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы ғой әрине. Бәрекелді аға. Аға, осы Мәскеу олимпиадасынан бері 36 жылдай уақыт өтіп кетті. Осы Жақсылық Үшкемпіров десе, біздің есімізге бір чемпион елестейді. Осы атақ, осы абырой сізге не берді өмірде? Енді бұл еліміздің көркеюі, егемен ел болып, тәуелсіз мемлекет болғалы бері Совет одағынан гөрі қазір мен жақсы біледі. Неге десеңіздер, мұның барлығы жайдан жай келген нәрсе емес. Қан мен термен келген өмір, сондықтан да қазіргі мен осы заманыма, осы өтіп атқан өміріме қуанамын. Қазіргі мынау кішкентай баладан қартайған қарияларға дейін бәрі мен танитынына мен шексіз қуанамын. Мұның барлығы біздің өсіп өнгеніміз, біздің қазіргі жастарымыздың тәрбиелі болғандығы, көп оқығандығы, қалқамыздың өскендігінің арқасында мені бүкіл ел таниды. Бұл деген, ол мені жағыз, мені құрметтеу емес, ол спортты құрметтеу, менің жасымды құрметтеу, менің істеген еңбегімді құрметтеу. Міне сондықтан да қазір мен үлкен сеніммен қараймын осы өмірге. Бәрекелді аға. Аға, осы сіз жайлы көптеген мақалалар жазылып жатыр ғой аға, жазылып та келе жатыр бұрыннан бері. Солардың ішіндегі менің бір ерекше назарымды аудартқан пікірлердің бірі, сізді бір спортшы ретінде кештеу чемпион болды деген пікір. Осыған қаншалықты келісесіз? Немесе келіспейсіз? Барлығына да шыдамдылық керек қой. Сондықтан Совет одағының біріншілігінде мен 3 дүркін чемпион болдым. Бірақ айналып келгенде сол алдыңғы чемпион болып жүрген кездегі мені жаңағы олимпиада алмағандығы әрине адамның ішін қалжылтатын нәрсе енді. Сол ғой мен жаңағы егемен ел деп атқанымыздың барлығы. Сол кезде ертеректе егемен ел тәуелсіз мемлекет болғанымызда мен бірінші дүркін болар ма едім, бір алла білсін. Бірақ Құдайға тәуіп осының өзіне де. Сондықтан да мен жаңағы кеш барсам да бірақ бәрі осы титулды алдым ғой енді, барлығын чемпион болдым. Бір кештеу болса да, ештен кеш жақсы дейді қазақтың мақалы бар. Сондықтан да әрине қиыншылықтар көп болды. Мен 1976 жылы Монреальға баруым керек еді олимпиадаға. Міне соған бармай қалған себебім өзімде бірінші орын алдым. Совет одағының осы Алматыда 75 жылы 6 жазғы спартакиада болды Совет одағының. Сонда мен бірінші орын алдым. Бірақ мен жеңген азаматым Александр Шумаков деген азамат Красноярскінің сол жігіт Монреальға барып чемпион болып келді. Бірақ ол менің екінші орын алған. Содан мен бұл өмірде әділеттік жоқ деп өзімше жарты жылдай жаттығудан бас тартқам. Содан ол кезде осы министріміз спорттың Аманша Сейсенович Ақбаев деген болған. Сол кісі мені бір күн шақырып айтты, сен мынау атаң шақырып жатыр, жұбарайық деп. Қонаевқа мен алып барып, сонда анау отырған жерін сипаттасам, маған бір 30-40 метрдей болып көрінді енді. Ана кісі ұзын кісі ғой, қарап, мен барған шығып тұрып тұрды, амандасып, содан кейін отырған деген айтады. Жақсылық, маған осы ел басқару оңай деп ойлайсың ба? Мына министрің айтып отыр, сенен әлемнің олимпиада чемпионы болады деген. Сондықтан да сен күресуің керек. Маған қазір мені күнде мен осы президентпен сөйлесіп отырамын. Біздің еліміз үлкен болғанымен халқымыз аз. Халқымыз аз. Сондықтан ана жақтан электрификация, бізге қанша миллиардтаған ақша керек. Соның мен
бәрін жарқыратып кетуім керек күні түні. Сондықтан да маған оңай емес, қаншама астық егіп жатырмыз, қаншама соның бәріне күні түні ұйықтамай осы еңбек етіп жатырмын. Сондықтан да сен өзің қолыңнан келетін нәрсені сен жасауың керек. Сен алдағы әлемнің олимпиада чемпионы болатын түрің бар, сондықтан да сен қайтадан күрес. Қандай жағдай керек? Не, машина керек па? Үй керек па деді. Жоқ, Димаш ата менде бәрі бар. Онда мен қарап отырам деді. Мен 80 жылы олимпиада чемпионы болуыма табыс тілеймін деді. Рахмет дедім, содан қайтадан көрдіңіз ба? Адам деген қуаттанып, қайраттанып, сол қайтадан мен чемпион, Сәбдіған чемпионы болып, олимпиада өздеріңіз білесіздер, чемпион болғанымды. Мінекей, қандай адамға қайрат беретін азаматтар көп болса деп ойлаймын. Міне сондықтан да өмірдің өзі солай. Бір-біріне жалғасыватқан нәрсе ғой бәрі де. Мен әйтпесе алыбір өзім чемпион болған жоқпын. Осындай жаңағы жігердің атынан күштің, қуаттың, сондай үлкен азаматтардың сонымен адам чемпион болады. Сондықтан да қазіргі біздің жастарға мен тілейтінім қазір бәрі бар ғой. Елбасының өзіне қараңызшы, өзі күрескен. Қаншама 2011 жылы осы өткен қысқы Азия ойыны болды ғой. Сонда қаншама спорт кешендерін салды. Қандай Астанада болсын, әрбір қалада салды. Сол спорт кешені бір қалды ғой қазір. Соның артынан, сол салған тірліктің артынан біздің Қазақстанымыз қаншама спортшылар шығады Қазақстаннан. Сол 2011 жылы біз Азия ойынында чемпион болдық командалық. Бірінші орын алдық, ол жайдан жай болған жоқ. Соның жағдайын жасалғаннан болды. Біз Совет одағы кезінде ондай болған жоқ. Одан кейінгі Лондон олимпиадасында 7 алтын алу деген 205 мемлекеттің ішінен 12-ші орын алу деген ол бізде болмаған. Бұл тарих деп айтуға болады мұны. Бұл 7 алтын медаль жайдан жай келген жоқ. Соның бәрі елбасының жаңағы жасап кеткен жақсылықтары. Қаншама спорт кешендерін ішіп алып кеткен жоқ қой ол кісі. Бәрі осы елімізде қалды мінекей. Енді алдымызда болатын келесі жылғы 2017 жылы болатын универсиадаға бүкіл әлемдік қаншама спорт кешендер қазір салынып жатыр. Күнді алдын өткен кезде қуанамын. Аға, осы қазақтың әйгілі қаламгерлерінің бірі Сейдахмет Бердіқұлов «Қасқағым мәңгілік» деген әңгімесінде сіз туралы, жалпы сіздің жеңісіңіз туралы бір жазады. Осы осындай идеологиялық шаруаларға қаншалықты қазір көңіліңіз толады? Насихатталуына қаншалықты көңіліңіз толады? Қазір де жазып жатыр ғой енді. Қазіргі біздің жастарымыз көзі ашық қой енді. Мен жас кезімде енді осы қазіргі мен не қыламын ғой енді. Біздің кезімізде мен Жамбыл облысының Байзақ ауданы сол тегістік деген жерде туғанмын, Таластың бойында. Сонда ол кезде теледидар жоқ. Тек қана газет, радио ғана бар ғой. Сонда жаңағы газеттен оқимыз енді. Жаңағы бізден Қажыпқан атамыз шығыпты деп, жаңағы бала кезіміз шіркін ай қандай ана сондай кісі болған баланы шолақ деп жатамыз. Әбілсейт Айханов деген ағамыз, Аманжол Бұғайып деген бірін арты бір шығып атты. Сол кезде шіркін осындай боламыз армандайтын біз. Ағамыздың жазған мен жайында пікірлері олимпиадада бірге жаңағы болып шынында да әліппеден бастап сол кезде мен кіргізіп біздің тұңғыш қазағымыз деп жатты. Енді рахмет бәрінің да. Бірақ енді ол шынында да үлкен еңбек қой мен істеген. Кейіннен мен өзім кейіннен сезіндім ғой енді. Ол кезде адам чемпион болғанын сезінбейді. Бара-бара сезінеді ғой бәрі шынында мен сондай болған екенмін деп. Сол сияқты жазушылардың пікірлері сол кезде идеология күшті ме деп ойлаймын. А қазіргі жастарға көз ашық жастар күнде теледидарда да мен кіші немелерімнің өзі қандай спортсменнің қалай болып жатқанын бәрін жатқа біліп отырады. Мен өзім таңғаламын кейбірде. Бүкіл мына футболистердің аты жөніменен бүкіл шетелдегінің бәрін осындағының бәрін біліп отырады. Ол кезде Совет одағының іріктеуінде бірінші екінші нөмірлі болу деген ол тарихта өте сирек болатын. Соның біреуі мен болдым ғой енді. Сол кезде шіркін ойлайтын менен кейін бір қазақтар шықса деп. Енді мен 36 жыл болды басыз ғой. Менен кейін де күрестім. Олимпиаданың чемпиондары шығып жатса
мен қуанар едім. Мен жағыз мен емес, бүгіл қазақ қоп қуанар едік. Соған Алла Тала жеткізсін. Оған жастарды мен лық қайрап отырам. Мен бір жапырақ болғанда сендер таудай таудай боп, қалай сендер жеңіліп асындар. Қадір Құдайға шүкір, елбасының өзі полон болғандықтан біздің біреуіміз шығымыз керек қой, ұят қой енді. Деп ана намысты тием. Аға, дәл осыны сұрағым келіп отыр еді өзі де. Ізбасарларыңызды қалай жігерлендірер едіңіз? Және ізбасарларыңыздың кейінгі қазақ спортшыларының қандай бір әттеген айларына бір көңіліңіз толмай жүреді? Енді мен ылғи айтып отырам. Қазіргі балуандарымызға. Енді өз бақыттары өз қолындағы қазір. Қаншама миллиондаған жанкүйерлер қазір қарап отырады. Айтып, қазір бүкіл информация бәрі де көз алдымызда ғой, көріп отыр. Күнде не болатқаны интернеттен көріп отырмыз. Кімнің жеңіп жатқан, кім жеңіліп жатқан. Сондықтан да бар жағдай жасалынып отыр ғой. Мен жастарға айтатыным сол ғой. Қалай сендер чемпион болмайсыңдар, ә? Мен ана 30 жасымда бардым. Бір-ақ раз әлем олимпиадаға бардым. Бір-ақ раз әлем біріншілігіне бардым. Бір-ақ раз әлем кубогына бардым. Енді қалай сендер? Сол бір рет біз тосып отырдық сол 30-30-дан асқанша. Бір рет апарса екен деп. Соған шыдадық біз. А сендер де жылда барасыңдар, жылда жеңіліп қайтасыңдар. Не ол? Намыс қайда? Деп мен жаңағылай қайрайым оларды. Сонан бір күні Нұрбақыт Теңізбаев Данияда күресіп отыр әлем біріншілігінде. Жеңіп тұрып 18 қалғанда 4 балл жеңіліп қалды. Сөйтіп тең-бе-тең болды да Румын ба біреуі сол чемпион болып кетті. Мен айтамын ғой, неге қолдан бересің, ә? Десем айтады, Жақсылық аға келесі жыл чемпион боласың ғой деп. Сен жіберіп қойдың ғой сол. Қайдан білесің келесі жыл болатыныңды? Әр нәрсе өз уағында ғана. Келсең үш көрінбей қалуы мүмкін. Міне, сондықтан бір ақ үшінші орын алды әлем біріншілігінде, олимпиада үшінші орын алды. Егер де сол жолы жаңағы бір сәл шыдағанда бір 10 секунд қалған жеңіп тұрған. 10-ақ секунд. Мен айтқанымды көрдің ғой 10 секунд не екенін. Сол 10 секунд сенің бүкіл өміріңді шешті. Егер де сол 10 секунд шыдағанда сен әлем чемпионы болатының. Бәрекелді аға. Аға, Рио олимпиадасы келе жатыр. Иә. Не күтесіз? Кімдерден үміт күтесіз? Жүректі ауыртатын нәрсені айтамын. Жаңағы енді мен жылда Азия ойынына, әлем біріншілігіне, одан кейін олимпиада ойындарына барып отырамын ғой. Рахмет біздің мына спорт әлеміндегі енді бауырларымызға мені тастамайтындығына, мен сол жастардың алдында үлгі ретінде алып жүретіндеріне мен қуанамын сол дәрежеде жүргеніме. Жастар да қуанады мен солардың ортасында болғаныма. Енді мына Рио әрине бұл үлкен сын. Біз енді Лондон олимпиадасында қалай болдық, қазір де сол дәрежеден кем түспеуіміз керек. Қазір бүкіл халық болып соны ойлап отыр. Қанша миллиондаған жанкүйерлердің бәрі осы сын сағатта бізге қарап отыр. Сондықтан да мен қазір мына болып жатқан жаттығуларға барып жігіттерге айтып отырамын. Біз анау Лондонда жетпей қалған жетістігімізге қазір жетуіміз керек. Енді ары қарай шегінер жер жоқ деп қазір жастарға мына өзіміздің жаңағы тын алиіміз бар. Бәрі де лицензия алды ғой енді, жолдама алды барлығы. Енді Кебісбаев пен Картиков екеуі былтыр әлем біріншілігінде екеуі де қола медальін алған. Мен өзім ортасында болдым ғой. Сондықтан да жігіттеріміз былай жаман емес. Қазір мынау тауда жаттығулар жасап жатыр. Аға, не жетіспейді біздің жігіттерге? Жақ, шыдамдылық жетпейді ғой. Неге дейсіз ғой? Бұл Совет одағы кезінде алты азамат қайсына барсаң да әлем біріншілігінде чемпион болатын жігіттер болған. Одан бір бас шоғыр болмасаң еш уақытта бара алмайтын жағдай болған. Қазір біздің жігіттеріміз қайта-қайта мына Кебісбаевты жылда әлем біріншілігіне апарамыз. Ол екінші орын алады, үшінші орын алады, соған мәз боламыз.
артынан келетін жігіттер болу керек қой. Мынау жастарға көп көңіл бөлуіміз керек. Ауылды көтеруіміз керек. Ауыл спорты ақсап тұр қазір. Ауылға жағдай жасауымыз керек. Сонда ғана бірісі шығады деп мен ойлаймын. Совет одағының ең бір несі ол кезде жеті мынау не болды? Общество дейді ғой ол кезде. Мынау Қайрат қоғамы, жаңағы Динамо қоғамы, трудовой резерв дейді, Спартак бар, армия бар, сонда қоғам болған. Әр ортасында солардың жарысы болып тұратын. Одан кейін барып жаңағылай әр қайсынан совет одағының біріншілігі өтетін. Содан жаңағы сұрыптап-сұрыптап әкеліп жаңағы Қазақстан біріншілігінде болатын. Біздің Қазақстан біріншілігі деген бірінші орыннан төртінші орынға дейін мастер спортшыға атақ берілетін. Ол кезде менің кезімде алғы айтатындығым сол кезде екі дүркін олимпиада чемпионы Валерий Рязанов деген болды. Үш дүркін әлем чемпионы Назаренко деген болған. Бірінші дүркін жаңағы әлем чемпионы олимпиаданың чемпионы Быков деген болған, Бакулин деген болған. Сонда бірінің артынан Шамил Серік болды марқұм. Сол бәріміз болған кезде бірімізден біріміз Қазақстан деген дүркі бірінші орын алатын. Сол егерде сол біз Қазақстан командасы бір баратын болсақ жарысқа. Біз қазір әлем біріншілігіне ондай состав болмаған. Сөйтіп бәріміз де шетімізден бесеуміз болып, бесеуміз чемпион болар едік. Сондай. Қазір сондай болмай тұр ғой енді. Ал енді еркін күрестен Қалип деген баламыз бар. Сана деген баламыз бар. Енді білмеймін Шабанбайдың қалай болатынын. Біздің Шабанбай бірде былай күреседі, сыртта жүрек дауаламай ма? Адамда жүрек болмаса, адамда намыс болмаса, ол бәрібір чемпион бола алмайды ол. Қайтып айтсақ та. Мысалы, біреулер тек қана бір әлем чемпион болды да, арғай олимпиада чемпионы болмай қалады. Ондайлар көп қой бізде. Сондықтан да ал барлығын жеңетін азаматтар болады. Мысалы, Илья Ильин сияқтылар өте аз ғой бізде. Сондай азаматтар болса деп тілейміз ғой, оның үстіне өзіміздің қара көз болса екен деп. Енді мына қазақ елі бабаларымыздың аңсаған арманы енді жеткенде біз қалай айтсақ та болады. Ол мысалы мен жаңағы алмаға қойды деп отырмын ғой, модералға деп. Сол кезде мен қазір өкпелемеймін. Неге десеңіз, ол заман солай болды. Қазіргі заманда мен де солай істер едім. Өзім халқым үшін, өзімнің жерім елім үшін намысымды солай жығар едім. Өзімнің бауырларын тартар едім, қалай болса да. Ол заңдылық нәрсе. Сондықтан да ол кезде жаңағы заңдылықпенен мен бірінші орнасам да жаңағы Шумаковты апарғанына мен енді намыстанбаймын. Болды, өтті, кетті. Аға, жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, чемпион болған кезде бір үлкен жауапкершілікті басында біраз сезіне алмадым деп. Осы 80-ші жылы сіз чемпион болғаннан кейін жақсылық есімді балалар көбейді, жеңіс есімді балалар көбейді. Сіздің де қателеспесем жеңіс атты ұлыңыз бар. Осы тұтас бір буынға, поколениеге үлгі болғаныңызды қашан түсіндіңіз? Қалай түсіндіңіз? Бірінші кездесуім Александрдың румындық сол үш дүркін әлем чемпионы, екі дүркін Европа чемпионы. Мен бірінші кездескенде ойладым. Жасым келді. Мынау бұны оған ешкім деген жеңген жоқ қой енді. Мен ойладым, ойпырмай. Не болар екен деп жаңағы. Содан біз ол кезде былай болатын. Таңертең салмақ өлшейді де, екі сағат дейін күресесіз. Салмақ өлшенді жаңағы кілемге шығардың алдында кездесуге бүйтіп неге жаңағы спорт кешенінің ішіне қарасам 15 мың халық сияды ол жерде. Сол бір 10 мыңы менің өзімнің ағайындарым болып көрінді ана жерде. Бәрі жақсылық деп шулаған кезде ана жерде. Енді Москвада ғой енді. Бүкіл Қазақстан сонда миллиондаған барды ғой. Содан көрдім де ойладым, мынау жасым келгенде осы кілемді жеңейін деген сондай бір не келді. 9 минут
басынан бастап аяғына дейін 9-4 есебімен жеңіп 1 сағат талып жаттым ғой. Өзім қуанып жатырмын ішінен, бірақ осы өзіме келе алмай жатырмын. Бір уақытта ол кезде біздің ЦК комсомолдың, ол республикамыздың бірінші хатшысы Қуаныш Сұлтанов деген ағамыз бар қазір парламентте отыр ба. Сол кісі келді, Жақсылық қазір әшім келеді. Біздің саммитінің председателі сөйлеген өзің дұрыстап жауап беріне алды деді. Жүреді енді, келсін деп, бірақ та бір сағат айтқан тұрдым ғой енді. Тұрып ана кісі келді, бір кісі қара кісі екен, қара торы. Жанында бір 20 шақты қалыс таққан азаматтары бар, бәрі келіп, жаңа келіп. Қалай Жақсылық, біз енді Серік екеуіңе бүкіл қазақстандықтар, ағайындардың барлығы да сәлем айтып, сендерден үміт күтіп отыр. Қалай чемпион бола аласың ба өзі деп. Әлі қуанышымды біліп тұрмын ғой ішімнен. Айттым, Байкен Әшімович, әрине, мен ауылда өскенмін ғой, жасымын 29-да қазір. Енді спортта білесіз ғой бұл, жасы келіп қалған азаматтың бірімін ғой енді. Бұл осы енді еліме қай бетімен барамын мен. Осы жарыста мен жеңемін дедім, жеңіңе тілектеспін. Енді не керек өзіңе, не берейік өзіңе дейді да. Мен Совет одағының кезінде білесіз тұр ғой, не беретінін. Онда хрусталь сеткішінде бір не беретін, вымпел береді, бір диплом береді ғой, одан басқа ешнәрсе жоқ. Сонымен айттым да, мен ауылда өскенмін ғой дедім, мен завет бітіргенмін, өзім зоотехникпін. Сондықтан да маған егер айып етпесеңіз бірісін сұрайын ба дедім. Ана жандағылардың бәрі тегі шошып кетті, немене бір біріне сұрайын ба деп. Сон айттым, енді бір кесе қымыз болса дедім да. Ана жыл енді бүкіл Қазақстанның бәрі сонда ғой, қазақтарда қымыз бәрі жетеді. Сол жаңағы өзі шөлдеп тұрған ғой, өліп тұр бол шөлдеп. Салмақ қойған ғой енді 10 килограмм. Сол бірақ та жаңа ойлап бәріміз қымыз іштік жаңа жерде. Бұл да бір есте қалатын жағдайлар ғой барлығы. Аға, осы сіз жаңағы ауылдық жерлерге барып, қаншама жақсылықтар жасап жүресіз, спорт мектебін аштыңыз. Осы сізге не үшін қажетті? 2006 жылы Серік Әбекенұлы Үмбетов облыстың әкімі болып тұрды ғой, сол кезде осы елбасымен келісіп, осы 30 мың гектар жерді маған берді, сол Мыңбаев ауылын. Сол біраз жылдар жаңағы айлық алынбаған, сол көтеру керек болды ғой. Сол айлықтан 3 жылдық айлықтарын төлеп 100-ден аса адамға. Сонан кейін соның жаңағы өзімнің ата кәсібімді алға қойып, мал жинап, жаңағы ірі қарамен одан кейін жылқымен айланысып, қазіргі сол кездегі бір 30 шақты сиырдан қазір 4-5 мыңдай сиыр болды ғой өзі етті бағытта. Одан кейін сол бір үйір жылқыдан қазір енді бір 2-3 мың бастай болып қалды ғой енді. Құдайға тәуекел, оның бәрі жайдан жай, бәрі еңбек қой жаңағы. Олимпиада ойын сияқты ғой бұл да бір жайдан жай, одан ауыр болса кем емес. Сондықтан да ол мен бір не қылған емес, жастарға үлгі болса деп ойлаймын. Сол жаңағы спортпен ғана қойып, мен бір спорт кешенін салып алып, соның ақшасымен отырмау болады. Айына бір 4-5 миллион ақшаны жинап. Мәселе ода емес, жаңағы жастар ауылды көтеру. Мен өзім ауылды өскендіктен, әрбір азамат, бір-бір азамат, бір-бір ауылды көтерсе бар ғой, елбасы қуанады ғой. Ол деген Қазақстан гүлденуіне себеп боламыз ғой. Жастарға ертең айтатыным сол, жаңыз ғана бір мамандыққа емес, барлық салада да көтерілуіміз керек қой. Мен жаңыз спортты көтерілмеуім керек, мен қолымнан келетіні екінші жаңағы ата-баба кәсібі. Сол ата кәсіпті мен көтерсем, қаншама мыңдаған жастар, олар да солай болады, ертең ата кәсібін, ата-баба кәсібін ары қарай жалғастырады. Міне қанша қазіргі жастар көтеріп отыр. Қаншама азаматтар бір-бір ауылды ылғи айтып отыр ғой, кездесуде осындай теледидардан болсын, газетте болсын. Мен бірінші айтатын сөзім, әрбір азамат бір ауылдың, бір-бір ауылды көтеру керек. Мінекей, сонда біз ешкімнен кейін болмаймыз. Бізді сырттан біреу келіп жарылқамайды ғой. Өзімізді өзіміз көтермесек, өзіміз осындай дем беріп, өзіміз өзіміз күш қуатты жаңағыдай айт, бірімізге жаңағыдай сын айтпасақ кім айтады оның бәрін? Жаңа спорт кешені 2 жыл болды салғаныма, қазір айтып отырмын ғой, дәулет тұрлғанов кеше ғана
турнирінде бір балам екінші орын, бір балам үшінші орын алды. Екі жылдың ішінде әнекей. Қандай мен қуанбады, сол ауылдың азаматтары қуанады, әкешілері қуанады. Қазір 200 бала сол спорт кешенінде бәрі жаттығу жасап жатыр, бәрі тегін. Әйелдерге жаңа үлкен аналарға жаңағы фитнес клуб дейді ғой, сондайды қойып қойғанмын ішінде. Олар барады, парамашасын қойып қойғанмын тегін. Келіңіздер, өздеріңіз өзі қараңыздар деп. Газ жүргізіп қойдым. Бұрында күлгүл болып жататын әйел азаматтар қазір рахат үйлерінде тамақты газбен пісіріп отыр. Оның бәріне жағдай жасағаным, мен сол жастарға үлгі болсам деймін. Солай болса екен оларда. Бір жауапкершілікті олар да бір мойындарына алып үйренсе екен. Сол үйренсе екен дейміз ғой, әйтпесе бір кеше ғана 100 балаға балабақша ашып бердім ауылға. Қазір мінекей қандай рахат, барлығы да жұмысына барады, балаларын тасып кетеді. Одан кейін 38 семьяға қол жетімді пәтер істеп, үш қабатты соны салып бердім. Әрқайсының үйінде, әрбір комнатасында жаңағы туалеті бар, жуынатын ыстық суығы бар. Жып жылы үйде бәрі отыр. Оның бір ауылда деген ондай қай жерде бар ол? Оның бәрі соның бәрі кейін жастар сондай болса екен деймін мен. Аға, осы сағыныш дегенде ең бірінші не есіңізге түседі сіздің? Мен енді жас көзімде көп шетелде жүрдім ғой енді. Ол кезде Совет одағы кезінде шетелге шығу әркімнің қолынан келген емес. Бірақ айлап келгенде өзіміздің елге, өзіміздің жерге сәт жетпейді ғой. Соны сағынатын, шіркін ай, қашан еліме барам, қашан жеріме барам деп. Мінекі біздің сағыныш деген бұл елді ойлау деген, біз міне қазір жастар таңғаламын, көбі шетелге барып қалып қалатын, одан кейін шетелге қарай қаражаттарын жіберетін. Мен соны азаматтар түсінбеймін, отан деген не екенін олар білмейтін сияқты. Осы бабаларымыздың өмір бойы осы жерді бізге қалдырып, қаншама жұмыс істейтін толып жатыр ғой бізде. Халқымыз аз, жеріміз көп. Соны қайта игеріп, осы өз елімізді көтерсек, соған жетеді. Мінекей солтын мына жүректің бәрі бұрып тұратыны осы біздің қазақилығымыз ғой. Мен қазақимын ғой енді. Сондықтан мен қазақи болғанды жақсы көремін. Одан кейін спортты кім жақсы көрсе, сол азаматтар жақсы көремін мен. Ол спорт деген, ол денсаулық деген. Спорт деген мына елбасыда ылғи үндеуінде болсын айтып жатады ғой, 100 мектеп салайық, 100 аурухана салайық деп қаншама не қылды. Мен соны айтарым, елдің спорт кешенін салу керек қой деп. Аға, қандай өкінішіңіз бар сіздің? Өкініш жоқ менде. Қандай өкініш болады? Құдайға тәуба. Ел қиналған кезде елмен бірге қиналдық. 91 жылдары $200 өмір сүрдік қой мысалы, енді ол кезде. Құдай соғанда тәубе етіп келді, қараланды жеген кезіміз болды ғой, онда тұрған не бір? Халықпен бірге көрген жақсы не болса да. Сондықтан да мен ел қуанса бірге қуанып, Құдайға өкінгені сақтасын, барлығы да бар ғой қазір. Қазір біз бар ғой, баяғыда коммунизм деуші жоқ қой, біз қазір сол коммунизмде отырғанымызды соны сезбей отырмыз ғой. Бұдан артық не бақыт керек? Неге қарап қуанасыз сіз? Мына қазір терезеден қарап отырмыз ғой. Мынандай шіркін, қандай үйлер тұр мінекей, зәулім үйлер. Күннен күнге өсіп келе жатыр ғой. Мен соған қуанамын мен. Қандай бұдан артық не бақыт керек? Қазір елбасының енді Нұрсұлтан ағаға рахмет. Біздің спорт қалай жақсы көреді. Көргенде де ылғи жағдайымыз тұрап тұрады. Бұдан артық не бақыт керек? Бәрі де бар. Тек қана біз өзіміз өзімізді жігерлендіріп, жұмыста бастап, қай жұмысты болса да, қай салада болса да алып кете беруіміз керек қой. Басқа мемлекеттен біз кем емеспіз. Ешқандай. Бізде барлығы да бар, барлық жағдай бар. Сол Алла тағалаға мың да бір рахмет деуіміз керек. Қандай арманыңыз бар аға? Арман жаңа айтып тұрмын ғой мен. Мұны енді мен енді жалғыз олимпиада чемпионы деген жаман екен. Өзіміздің ұлтымыздан күрестен тағы бір мен сияқты бір олимпиаданың чемпионы болып шықса деп армандаймын енді. Соны көріп кетсем деп. Енді 65-ге келдім ғой.
Бәрекелді аға, сол арманыңызға жетіңіз. Аға, ісіңізге табыс тілейміз, осы елге жасап жатқан жақсылықтарыңызға Алла береке берсін, өміріңізге де береке тілейміз аға. Көп-көп рахмет, осылай студиямызға келіп, ашылып, салихалы әңгіме айтқаныңызға алғыс айтамыз аға. Аман болыңыз. Аман болайық. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған Мәскеу олимпиадасының чемпионы, Қазақтың даңқты әйгілі ұлы Жақсылық Үшкемпіров. Ал біздің сұхбатымыздың ықшамдалған жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ ұлттық апталық газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.